Ел тарихындағы екінші жекешелендіру науқаны күшейтілген тәртіппен жүргізіледі. Осы мақсатта сатылымға шығарылған нысандардың тізімі жаңартылды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаевтың айтуынша, үкімет мүшелерінің отырысында осындай шешім қабылданған. Сөйтіп Самұрық-Қазына әл-ауқат қоры, Бәйтерек холдингі, Қазагро және өзге де мемлекет меншігіндегі ұзын саны 60 кәсіпорын жеке меншікке берілмек. Науқан барысында ең ірі кәсіпорындардың үлесі инвесторларға тікелей сауда немесе нарықтық қор механизмдерінің оңтайлы тәсілдері арқылы сатылатын болады, дейді үкімет өкілдері. Осы шара аясында елімізде жалпы сомасы 68 миллиард теңгенің 205 нысаны жеке меншік иелігіне өтті. Айта кетейік, сатылымға шығарылған кәсіпорындар арасында Қазақ фильм киностудиясы да бар. Бұл мекеменің 49% үлесі стратегиялық әріптеске берілуі мүмкін. Мы не собираемся целиком полностью продавать Қазақфильм. Біз Қазақфильмді түгелдей сатып жібермейміз. Негізгі мақсат киностудия бұрынғыдай қалыпта жұмыс істеу керек. Бүгінде оған фильм түсіру үшін үкіметтен жыл сайын 5 миллиард теңге бөлінеді. Бұл қаржы аз болуы да мүмкін. Егер инвесторлар келсе, Қазақфильм кинолары жоғары деңгейге көтеріледі деп күтілуде. Бұл кәсіпорындар баланстық құны бүгінгі 5 миллиард теңгеден жоғары болатын кәсіпорындар. Сондықтан біз бұл жұмысты тоқтатпаймыз. Бүгінгі үкімет отырысында біз тағы да баяндаған тағы қосымша 161-де қосымша тізімге бұл қаралатын болады.